Сәлем! Күн түзбеде 31 қазан эфирде мен Назерке Бұрхан. Бүгін көп елде күздің қорқынышты мейрамы Хэллоуин тойланып жатыр. Бастауын Ирландия мен Шотландиядан алатын мереке қазір мың түрленген. Мысалы, Ақшта балалар карнавал костюмдерін кейіп, үйді-үйді аралап кәмпейт жинайды, Ирландияда пиротехникалық шоулар ұйымдастырылады. Ал Жапония халқы мұндайда шеру өткізуге шебер. Ал былтыр Корея жұртының осы мейрамды тойлаймыз деп біраз қиналып қалғаны естеріңізде шығар. Хэллоуин патидің жасы 2000 жылдан кейін болмайды. Бұрын 31 қазан күздің бітіп, қыстың басталғанын білдірді. Ал ол күні батыс жұрты екі тылсым әлемнің арасындағы шекара өшіріліп, жер бетіндегілерге қауіп төнеді деп қорқатын. Сөйтіп, ол күштерді қорқынышты костюммен күтіп алу дәстүрі пайда болды. Ал Хэллоуин деген сөз All Hallows Evening, яғни барлық қасиетті күштердің кеші дегеннен шыққан. Қазір бұл жай ғана жаңа жыл сияқты көңілді мерекеге айналған. Жаңа жыл демекші коммерциялық мейрамдардың тізімінде дәл сол Крисмас мерекесінен кейін осы Хэллоуин тұр. Бір ғана ақш халқы бұл мейрамды тойлау үшін 6,9 миллиард доллар жұмсайды екен. Олар мерекелік костюмдерді өздеріне ғана тікпей, үй жануарлары да Хэллоуин атмосферасына үлес қосады. Және әрине тонна-тонна асқабақтың тамақ емес, декорға айналатын шағы. Ондай ысырапшыл мерекелерді біздің халық онша ұнатпайды. Есесіне мына мерекені тойлар еді. Бүгін халықаралық үнемдеу күні. Ақшаны ғана емес, уақыт пен энергияны, жүйкеңізді жұртқа шашып төгіп жүрген ақыл кеңесіңізді де үнемдеп қойыңыз. Ол ғана емес, қолыңызда бар заттарға да ұқыппен қарап, саналы пайдалануды да ұмытпаңыз, дейді мереке авторлары. Қазір шоппинг демалыстың бір түрі саналып кетті. Сауда орталықтары жақсы уақыт өткізетін басты орынға, тіпті жалғыз орынға айналып, бұл бүгінгінің көрінісі. Жаппай сатылым, жарнама, психологиялық манипуляциялар. Ал рухани құндылықтар олардың бәріне төтеп бере алып жатыр ма? Қысқасы, үнемдеу күні бақыттың материалдық байлыққа тәуелді емес екенін, ал ұқыптылықтың кедейліктен емес, саналылықтан туатынын түсінетін күн. Мереке құтты болсын! Айдаһарларды тәрбиелеп, хоббиттердің әміршісіне айналған кім? 1961 жылы дәл осы күні атақты кинорежиссер Питер Джексон дүниеге келді. Атақты дейтіндей ол Шәкен Айманов емес әрине. Дегенмен әлем көрерменіне сақиналар әміршісі мен хоббитті сыйлағаны үлкен жетістік. Әр туындысы миллиард доллардан астам касса жинап, Джеймс Кэмероннан кейін осындай көрсеткішке жеткен бірінші режиссер болды ғой. Әуелде сақиналар әміршісін екі бөлімнен түсіруге киностудиялар келіскен жоқ. Бірақ Питердің өзіне не керек екенін білгеннің және оны басқаларға жеткізе алғанның арқасында екі емес трилогия түсірілді. Режиссердің командасы 15 ай бойы 5-7 топқа бөлініп, 3 бөлімді бір уақытта түсірді. Ал бір-бір бөлімнен қолға алса, қайда бүкіл жұмыс 6-7 жылға созылар еді. Монтажы да түсірілімен қатар жүріп жатты. Қысқасы, бір уақытта 3000 адам жұмыс істеді. Айтпақшы, фильмнің көп бөлігінде жасыл студия қолданылғанын білетін шығарсыз. Дәл менікі сияқты. Техниканың күші. Мына суретті қараңызшы. Қайсы хоббит, қайсы өмірдегі адам. Гәп осында біз емес. Режиссердің әйелі Фрэнсис Уолш күйеуін шынымен хоббитке теңейді. Оның мүсіні де сол қиялдағы адамдарға ұқсайды. Түрі де ұйпа-тұйпа және үнемі жалаң аяқ жүреді. Кейіпкерге қарап өзгерді ме, әлде өзінен кейіпкер жасады ма, ол мүлде басқа әңгіме. Күнтізбедегі мерекеге айналыңыз, кездескенше.